Бүгін еліміздің ең үлкен көк байрағы көкке көтерілді. Жылда қала күн тойлауды ресми бастайтын шараға мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев қатысты. Салтанатты шара барысында елбасы барша қазақ елін елорданың 20 жылдық мерейтойымен құттықтады. Президент осы жылдар ішінде ендалаға Астана салған жалғыз мемлекет ол қазақ елі екен атап өтті. Тарих үшін қасқағын уақытта жеткен жетістіктің барлығы көз алдымызда көк туымыздың астында өтіп жатыр. Осыған мән берген Нұрсұлтан Назарбаев Қазақстан тәуелсіздік Астана ұғымын бөліп жаруға болмайды деді. Отанды сүйу туды құрметтеуден басталады. Бүкіл Қазақстанымызды паш еткен, неше түрлі дүниежүзілік ұйымдардың жиналыстары өткізетін жер болған, құрметтейтін, өзіміздің қуанышымыз болып саналатын Астанамызға мінекей 20 жыл болды. Айтып жататын еш нәрсе жоқ, бәріңіз көзбен көріп, қолмен ұстап, мынау жарқыраған еліміздің ордасын көріп отырсыздар. Осы жылдың ішінде істеген шаруаларымыздың барлығы біздің желбіреген көк туымыздың астында өтіп жатыр. Қазақстан, тәуелсіздік, Астана үш ұғым бірдей. Біздің жалғыз отанымыз бар, ол Қазақстан. Біздің орындалған арманымыз ол тәуелсіздік. Біздің ешкімнің туына ұқсамайтын көк туымыз бар. Ол Біріккен Ұлттар Ұйымынан бастап барлық біздің шетелдегі елшіліктерде өзіміздің әр уақыттағы шараларда көтерілетін ту. Сондықтан туды құрметтеу, отанды сүйу дегенменен бірдей. Біздің туымыз болашаққа бастайтын алдымызда көтерген туымыз. Ата-бабаларымыз жорыққа аттанарда батырларға туын қисаймасын деген бата беретін болатын. Ол деген өте үлкен бата, ту елдікпенен бірдей. Сондықтан біз жылда дәстүр бойынша осы күні ту көтереміз. Рәсім аясында елбасы, еліміздің қарулы күштерінің жоғарғы бас қолбасшысы, әскери оқу орындарын үздік бітірген 12 сарбазға офицер шенін тапсырды. Халқымыздың тыныштығын күзету, отан қорғаушылардың басы міндеті екен атап өтіп, сардарлар перзенттік парыздарын абыроймен атқаратынына сенім білдірді. Мен ойымша осы қазіргі келіп тұрған оқу орындарының үздік бітіріп шыққан жастарымызға ең тұңғыш офицерлік шенді берумен бірге барлық әскери жоғарғы орнын бітірген ұландарымызға, жастарымызды мен шын жүрегімнен құттықтаймын. Бұл әсіресе үлкен қасиетті мәселе. Сендердің иықтарыңа көп біз үміт артамыз. Отанымыздың тыныштығы, еліміздің шекарасының шегеленуі, еліміздің тұтастығы барлығы біздің қарулы күштеріміздің қолында болады. Ертең келген жастарды тәрбиелейсіздер. Алдыменен оларға аға болып, артынан әке болып, тәрбиелеп өздеріңіз үйренген әскери жаттығудағы білгендеріңізді соларға таратыңыздар. Барлығын отан сүйгіш болып өссін.